Бір тарихи түсірілім барысында оператормен келіспей қалдық. Киіз үйдің іші, төрде үй иесі отыр. Есіктен екі бөтен кісі кіреді. Кіреді де екі жаққа жарылып, үй иесіне қарсы отыра қалады. Яғни біреуі үйдің оң бөлігіне, біреу қазан жақ бөлігіне отырады. Оң жақ дегеніміз төрде отырған адамның оң жағы. Қазан жақ дегеніміз сол жақ екені түсінікті болар. Содан басталды әңгіме. Бөтен кісі бұлай отырмайды. Қазіргі уақыт болса жарайды дер едік. Бұрынғы заманға сай емес, дедім. Оператор жарықтың түсуіне, картинаның көрнекі болуына байланысты өз ойын айтып, онда тұрған не бар, дейді. Сөйтіп, түсірілімді тоқтата тұрып, әңгімені арыдан бастауға тура келді. Арасы кірпішпен бөлінбегенмен, қазақтың киіз үйінде әркімнің орны, территориясы бар. Отағасы тура қазан жақ босағасының тұсындағы төрге отырады. Қонақ оң жақ босағаның тұсындағы төрге отырады. Ал қазан жақ территорияға бөтен қонақ өтпейді. Қазіргі уақыттың түсінігімен айтсақ, есіктен кірген қонақ бірден ас үйіне өтіп кеткендей әбестік ол. Тек үй иесін өзімсіп, алыстан аңсап келген жақыны, я басқада жағдайда үй иесіне өзін етене көрсеткісі келген адам ғана, егер үйлесімді болса, үйдің қазан жақ бөлігіне өтеді екен. Кезінде атасы бауырына басып, әке шешесіне суық тартып ер жеткен бір бала, кейін әкесінің үйіне келіп, қазан жақтағы шешесінің төсегінің алдына барып жата кетіпті. Сонда анасы, жарығым-ай, ақыры жақын тарттың ау, деп бас салып жылап жіберген екен. Ондай нәзік те биік, жылы да ұлы қарым-қатынас ендігі қазаққа арман ғана шығар, кім білсін. Сонымен оң жақ қонақтың орны екен. Қазақ жасы жетіп ұзатылмай отырған қызды оң жақта отырып қалыпты дейді. Ол дегеніңіз уақытында ұзатылмаған қыз өз үйінің ішінде бөтеннің орнында отыр. Бұл әрине ең алдымен өмірдің өз заңдылығы. Сол үшін де оң жақта отырып қалыпты дейді екен. Міне, бұл бұрынғының тілсіз қатынасы мен үнсіз түсіністігі. Қазіргіміз өзімізге мәлім. Келін төрді баспайды деген қағиданың орындалғанын да көзімізбен көрдік. Құдайға шүкір. Құс қанатынан жасалған желпуіш сыпырғыны қолымызға ұстатып, төрді сыпырып берші, ақысына кәмпит берем деген жеңгелеріміздің де талай кәмпитін жебедік. Ондайды қазір төрді де қадірлеу емес, келінді кемсіту деп түсінетін небір шетел көрген оқымыстылар ит таратқан терідей еттеріне де көз үйреніп көңіл жасыған. Ал шыққан қыз неге шейден тысқары? Шыққан қыз шейден ары, шыққан қыз шейден тысқары деген ұғымның іс жүзінде жоғалуынан қазір қаншама отбасы ажырасып жатыр десейші. Ши керегенің сыртынан ұсталатын бұйым, яғни үйдің сырты. Ұзатылған қыз барған жеріне тастай батып, судай сіңіп, толықтай сол әулеттің мүшесіне айналу үшін айтылған сөз. Ұзатылған қыз енді бұл үйдің мүшесі емес. Егер қыз оны толық сезінсе, ол міндетті түрде барған әулетінің толықтай мүшесі бола алмақ екен. Танымайтын әулетке барып, толықтай сіңгені өз алдына, сол жерде парасатын көрсетіп, әулетті билеп, ел анасы атанған. Рулы елдің ататымен аталған қаншама аналарымыз болды тарихта. Солардың бәрі барған жерінің бағын жандырып, сондай биікке көтерілетін тұғын. Ал төркініне қамқор болу, төркінін ұмытпау, ол өз алдына бөлек әңгіме. Яғни шейден ішкері емес, тысқары ұғымында тұрып жасалатын қазақ қызының ғана қолынан келген үлкен қамқорлық. Оны бір-екі ауыз сөзбен, тіпті тілмен жеткізе қою қиын дүние. Сөйтіп, есіктегі жарықтың тура түсуіне, картинаның әдемі шығуына байланысты екі кісі екі жаққа жарылып отырды. Айтқаныңыз жөн, бірақ соны қазір кім біліп жатыр? Деді әлгі жігіт. Расау, оны кім біліп жатыр? Онда тұрған не бар? Деді енді бірі. Оператор жігіт шеберлікпен біліндірмей жіберді. Картина да әдемі шықты. Мәселе онда емес. Жалпы біз қазір бұрынғымызға осылай қарайтын
жұрт екенбіз. Осымен, құрметті тыңдарман, бүгінгі шығарылым соңына жетті. Сізге осы әңгіме ұнады деген ойдамын. Келесі әңгімені жіберіп алмас үшін арнаға жазылып, қолдау ретінде пікір білдіріп, үліпіл жаза кетіңіз. Сіздермен бірге болған Динара Мейрамқызы. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.